Районда біреу міреу тиіссе, Сізге айтамыз, братан. Маған айтпа никак. 102 ғой, сразу 102. Мынаны жаттап ал. Райондағы Бақош, братан. Короче, заказ братандармен сөйлесіп келе жатырмын. Денсаулығын қойып тастайсың или 100 000 теңге қоясың. Денсаулығымды қойып тастайын да, братан. Ақша жоқ. 100 000 теңге таба алмайсың ба бір жан жақтан? Ешкімде жоқ қой қазір. Жолдас жоқ па? Жоқ. Тоғыз бермей ба? Шықпай жатыр сол. Маған беріп қалу керек тоғыз бұл, жүрсің. Алып қанды қарайтасыңдар ғой. Мен сендерге нормально айттым ғой. Кеше ғана өзіміздің айтқан жерге. Араның астына жерде. Е, араға тиіспесең, тиіспейді ғой. Короче, тиіспесең, тиіспейді дедім ғой, мал. Короче, араласатын жерге араласып, араласпайтын жерге ара арала ай ай. Аралас. Ара ара. Араласу ма? Ара шықты арға, қас, қас, бел ұстап қалды, қас, дәу ара кірді, қас. Қарындас. Қарындассың ба сен? Иә. Кеш, брат. Аха. Маған дәл осындай туфли керек еді, жеңі қысқа. Жеңі қысқа. Сізге лакированный ма или килограмммен салып берейік па? Жоқ, маған осындай мантоварка керек. Мантоварка? Иә. Мантоварка дейсіз ба? Аласың ба, алмайсың ба? Бір айналып келсем бола ма мына жерлерді? Бір штук қалды бізде еще осындай. Бұл бір айналып келейінші. Иә, дайындалып келген, скидка болып отыр, братан. Иә. Өкінбейсіз, келіп сатып алыңыз. Кел, жаным. Райондағы братандар. Сендер ма, братан, қыз алып қашып келген? Біреудің әйелін алып қашып кетіпсіңдер ғой. Жынды бақа ғой, жақсы көрем әлде де деп, екі баласымен алып келіп аласың. Е, базы, братан, осы сен немен айналысасың негізі? Майда шүйде жұмыстар ғой. Не майда шүйде жұмыс сол, братан? Движениелер ғой. Не движение сол, братан? Шаруалар да Сол кішігірім. білсем бола ма, не шаруа? Е, мал. Жұмыс істемеймін мен, жұмыс жоқ менде. А, брат. Неге жұмыс істемейсің, братан? Братан, ана Айдана көшенің басында кәдімгі Мисс Қазақстанға қатысып, үшінші орын алыпты дейді ғой. Е. Сенің артыңнан жүгіртті ғой бір. Телефон ұрлап кеткен ғой. А, Екі көше жүгірткен ғой. а, сөйтіп жүгірді. Қазір сұрасаң, мойындамайды ғой Айдана. Братан, осы сенің хоббиң не? Ойбай, хобби емес. Мен саған қатынмын ба хоббимен айналысатын? Хобби деген косметика үріп жатқан емес. Сондай. Короче, мен бұрын ауылда кім дейтін еді, білесің ба? Кім дейтін еді, братан? Пақылдақ дейтін еді ғой. Пах деп құлата беретін ғой. Жаңа жылда 12-ден 1-ге дейін совет атылады пақылдап. Бірден таңға дейін өзім пах пах деп, былай өзім атылып жүре бердім, пах деп. Істей ала ма бұл? Ой, мастер ғой бұл кісі. М деген әріпті жал. Айтып тұрмын ғой. Любой машина шашады, құрайды, білгенін істейді кәдімгі. Клиенттер келеді, ешқайсысы ештеңе айтпаған. Риза. Біреу артық шықты маған. Арба болып, үш баллон болып қалды ма? Үш баллонмен жақсы тартады да бұл. Үш бала. Батыр. Істейді, істейді қазір. Сәл күтеміз. Келіп қалдыңыз ба? Не алдың? Бір төрт бес бала болса, шақырып жіберіңізші, өтініш. Жайша? Көмек керек болып жатыр. Ас түсіп жатыр, мына моторды көтеріп жібереді. Бош бош. Майын ауыстыру керек қой. Жөндейсіз ғой, иә? Ой, жөндеуді жөндеймін ғой. Мынаны сәл ары тартасың, бәрін қысылып қалдым да, мына астына түсейін да. Нәкәс ау. Қайныным ғой. Молодец, тез үйреніп алып, пысық. Бәрін біліп тұрады. Е, анау түсіп қалып бір жер. Қаяқ мынау? Менен сұрап тұрса, не деп. Не сен ол? Білмеймін ғой мен де, бірдеңе жұлып алды. Нең бар? Нең бар, айуан? Машинаны қаяқтан алып келдіңіздер? Россиядан. Қай жерде кетті? Қазақстанға кірген кезде кетті ғой. Болды, түсіндім. Е, қай жерін жөндеу керек енді? Қазақстанның жолын жөндеу керек. Е, зато бізге плюс. Кешіріңіз, счет төлеп жүрсіз. Мен оны не үшін төлеуім керек? О, төлесеңші, ойнамыз ғой. Төлемесем ше? Төлеу керексіз. Нәкәс болып қаласың ба, мантара жау? Өзіміздің антикафе ғой, мен өзім білетін шығармын. Клиент күтіп отқан жоқпыз ғой. Жұмысыңды істесе бар. Тайсон, тұрсай. Тайсон. Оятпа оны. Hı. Ұшып кеткен ғой. PlayStation'да ма? Ода да. Ода да. Е, мынау бастырылып жатыр ғой мынау. Сөйтіп ұйықтайды өзі. Ей, бастырылып жатыр мынау. Ай, өзі сөйтіп ұйықтайды. Ей, нәкәс, қарсы, стол басып қойған ғой мынаны. Аса, ей, тұр, ойнаңдар. Мынау стольный теннис дейтін өте пайдалы кәдімгі. Ойлау қабілеттерің артық болады да кәдімгі. Баста. О, міне. О, міне, жақсы ойнап жатсыңдар. О, міне. Енді доппен ойнаңдар. Доппен. Кіммен кім ойнап жатыр? Реал мен Барса ғой. Кім? Реал мен Барса. Барса? Ө, оны не аласыздар ойнап оны? Басқаларға апарып бересіңдер ма? Ö, қалай болады? Жақсы болады ма? Сіздер ұшып кеттіңіздер ма? Жоқ, енді ойнаймыз қазір. А, енді ойнайсыздар ма? Сен кімді алдың? Ньюкасл. Сен? Марселді. Ө, мықты ойнайсыңдар ғой екеуің, иә? Сен ше? ПСЖ-ны алдым. ПСЖ? Сен жүрші, кет. Е, қазір ойнаймыз ғой, братан. Ұшып кетесің по-любому. Құзыр бір адам жетпей жатыр. Жүрсей, кет. Ана жақта да шай бар. Мафия өз таңдауын жасады, қала оянады. Сіз өлдіңіз. Мен ба? Иә. Мафия Талғат. Е, қаяқтан біліп қойдыңыз оны? Екеуміз ғана ойнап отырмық қой, нәкәс ау. Біліп тұрып сұрақ қоятын роднойың. Бар ма? Брат, машинаңды соғып алғансың ба ана жерін? Жоқ, өшіп кеткен ғой. Сүртіп атып өшіріп алғам ғой. Жаңа тренировка жасап жатсың ба? Жоқ, бля, магазинге баратын. Не алайын саған? Брат, жеуге алайын деп жатсың ба? Жоқ, бля, үйге апарып қойып қоямын да, суретін саламын осыған қарап. Брат, единица салып жатсың ба өзіңе? Жоқ, бля, кино көрейін деп жатырмын, мына жерден қосып қойып. Боевик қаяққа кетті мына? Брат, автобус күтіп тұрсың ба? ҰБТ тапсырғам ғой жаңа, соның жауаптарын күтіп тұрмын. Брат, сөйлесіп тұрсың ба? Жоқ, сүйісіп тұрмын ғой. Брат, лифтті күтіп тұрсың ба? Жоқ, біреу түйемен алып кетемін деп еді, соны күтіп тұрмын. Брат, сонда мынандай машина алу үшін мен Вайлдберристе жұмыс істеп, үйреніп, курсын оқып алып, саудамен айналысуым керек па? Е? Иә? Иә. Сосын мынандай машина аламын ба? Жоқ, танк аласың. Райондағы братандар. Братан, ана икадағы алдыке футболда чуть-чуть қалды деп айтқызған сен ба? Мен ғой, мен қандай жерде тұрып айтты ғой, иә? Бар, чуть-чуть шыдаңдар, чуть-чуть. Бүкіл Қазақстан поддержка беріп жатыр деді ма? Мен текстім ғой бәрі. Өзім соны айтам, Алдыке айтып жібер деп. И жарты сағаттан кейін тиктоктан көргенсің ғой. Өзің текстін өзің тиктоктан көріп отырсың ғой, короче. Е, братчик, магазинге барып қайтшы, ана жерге бар, е. Е, братан, 2007 болған мен ондай порядке, мен маған артық әңгіме айтып тұр. Сен Ей, ей, ол 2009, братчик, ғой, тиіспей ақ қойсай. 2010, 11-лер жоқ па? Міне, өзің сөйлесіп ал, сөйлесіп ал. 2010 ба? Е, Не ішесіңдер магазинде? Не алайын? Агуша ғой. Агуша, иә? Қаяқта туып жатсыңдар бұндай болып, дәу дәу болып? Братан, стрелкаға барғанда былай айтсам қалай на? Вчера на свет появился, еще базаришь мне десем қалай? Өте тез айтып жатсың. Е? Ә, сәл андай әдемілеп жеткіз да, бетіне қарап айтпа андай. «Вчера на свет появился и базаришь» деп андай білдіртпей жібер да, жан жағында еститін қылып, иә. Сосын олар пышақ шығарып жатса, пышақ шығардың ба, тық тықпасаң шығарма деді, төрт бет шығарма жазып өткізіп кет. Қасында балдар жүреді, өздері тексеріп алады. «Вчера на свет появился и базаришь», да, андай ше, мягко, ана, плавно кіріп кетеді астына. Братан, саған ана Баха сәлем айтып жатыр. Ана тыртық бақа ма? Жоқ, жоқ, ол емес. Ақсаңдап жүретін ба? Жоқ, ол емес. Мына жерде шрамы бар, иә? Ей, жоқ, братан, ол емес. Ана кім, Данчоның братчики ше, Баха. Шланга Данчо ма? Жоқ, братан. А, бас тесік, тесік бас Данчо ма? Братан, ше, ауылда нормальный адам қалған ба өзі? А, білмеймін мен өзім. Өзім енді келіп жатырмын осы салға. Жақсы.